Менің каналыма қош келдіңіздер. Мына жакетті қалай үлкейтуге болады деп маған ұсыныс жасады менің танысым. Бұл жакетті мен әбден қарап, қалай үлкейтуге болатынын ойлап үлкейтуге болады дедім. Менің танысыма жакеттің жағасы ұнамады. Жағасын алып тастайтын болып шештік. Олай болса, ең бірінші жакеттің жағасын алып тастайтын болдым. Жакетті үлкейтетін болғандықтан бұл жаға маған керек боп қалады. Распаривательдің көмегімен әзірге керек емес түймелерін алып тастадым. Түйменің орнындағы мусорларын тазалап, енді жағасын распаривательмен сөктім. Негізі распариватель өте тиімді нәрсе. Ең бастысы тігіске распаривательдің тұмсығын аккуратно кіргізіп, бір-екі рет тартсаңыз, ары қарай распариватель өзі алып кетеді. Міне жағаны сөгіп алдым. Ендігі кезек спинкасының подкладындағы шовтан кішкене арақашықтық қалдыру. Ол үшін распаривательдің көмегімен шағын ғана сөгіп аламын. Көп сөгудің қажеті жоқ. Міне мынандай болса жеткілікті. Қолым сиятын арақашықтық қалдырдым. Енді осының көмегімен жағаны ішіне аударамын. Екі бұрышында әдемілеп аударып аламын. Ішке қарай. Аударып болғаннан кейін ішкі және сыртқы плечевой шовтарын бір-біріне келтіріп, булавканың көмегімен бәрін қадап шығамын. Жағаның тігілген орнымен асып кетпей, болмаса оған жетпей емес, дәлме-дәл келтіріп бәрін булавкамен қадап шығамын. Барлық жеріне булавка қадалды. Өте аккуратно істедім. Тіккенге оңай болады. Машинкаға тігіп алдым. Енді сыртына аударып, бұрыш-бұрышын келтіріп, жағамды тексердім. Бәрі дұрыс тігілді. Ендігі кезек жағамды көктеп алдым. Себебі үтіктегенге де ыңғайлы болады, шов бергеніме де ыңғайлы болады. Келесі кезек жакетімді үстелге жайып, оның боковойын сөгіп алу үшін бірінші белгілеп алдым. Рукаваға жетпей, қалтаның тұсында боковой шов бар екен, соны аккуратно сөгіп алдым. Ең бірінші етек жағындағы шовты сөктім, келесі боковой шовты сөктім. Бұл әрекет бізге жакетті үлкейту үшін қажет. Боковой шовтары сөгілді, астарында сөгіп алдым. Ендігі кезек бұған жалғау керек. Ол үшін жағасы жарамады, өйткені ол покосой қиылған екен. Мұның алдында бұл жакеттің шалбарын қысқартқан болатынмын, сол шалбардан қалған мына кусоктар жарайтын болды. Бұл кусоктарды үтіктеп дублерин жапсырдым. Төрттеу шықты, төртеуінің ұзындығы да бірдей. Екеуі жакеттің основной жағына кетсе, екеуі астарына тігіледі. Кусоктың бір жағын боковойдың алдыңғы жағына тіктім, екі жағына да бірдей қылып. Тігілген шовтарды үтіктеп алдым, әдемілеп. Ендігі кезек екінші жағын тігу. Ол үшін үсті жағы қиғаштау болады. Қалай жатыр, солай булавкамен белгілеп, қиғаштап тігіп алдым екінші жағын. Екі жағы да машинкаға тігілді, мінекей. Артық жерін кесіп тастап, әдемілеп үтіктеп алдым. Ендігі кезек астарында тура осылай тігіп алу. Астарына кусокты жалғап тіктім. Енді етегін тігу керек. Ол үшін ішіне аударып алдым. Бірінші бір жағын, екі жағын беттестіріп, подклады мен основной жакеттің бөлігін булавкамен белгілеп алдым. Бұларды да машинкаға тігіп алдым, екі жағын. Ендігі кезек бұл тігілген астарын боковой шовтарға закрепить ету. Ол үшін қолмен закрепить еттім. Мұндай закрепкалар астар салбырап кетпес үшін керек. Әр шовтың бойымен закрепка беріп шықтым. Барлық жағына. Мінекей, енді сыртына аударып, қарасақ бәрі закрепка берілген екен. Келесі кезек тігілген жакеттің етек жағының шовтарын тексеріп шығу. Мойын жағына отделочный строчка бердім. Отделочный строчка от края 0,1-0,2 см болды.
спинкасының подкладындағы сөгілген жерді 0,1 сантиметр ғып тігіп алдым аккуратно. Жакетім дайын болды. Менің танысыма қатты ұнады. Маған да ұнады жакеттің осылай үлкендеу болғаны. Сіздерге ұнаса лайк басуды ұмытпаңыздар. Көріскенше сау болыңыздар.